Ассаламу алейкум, ардақтаған эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қала ортасындағы районная көшесінің тұрғындары жартайға жуық ауыз сусыз отыр. Себебі мұндағы кеңестік кезеңнен жөндеу көрмеген су құбыры тесіліп, тіршілік нәрі үйлерге емес далаға кетіп жатыр. А я должна идти купить вот этих 3 куба воды, чтобы мне сейчас внучку помыть, приготовить кушать. Жоспар орындаймын деп бір-бірімен жарысқан қарағандылық автобус жүргізушілері ақыры төбелесіп тынды. Қош жүргізушінің жаға жыртысын жолаушылардың бірі бейнежазбаға түсіріп алған. Ұйымдар мен еңбеккерлер зейнетақы қорынан шот ашып қойғанымен жарна төлеу жағы аздау. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры мен облыс әкімдігі ынтымақтастықты арттыруға өзара келісім шарт жасасты. Қала ортасындағы районная көшесінің тұрғындары жартайға жуық ауыз сусыз отыр. Себебі мұндағы кеңестік кезеңнен жөндеу көрмеген су құбыры тесіліп, тіршілік нәрі үйлерге емес далаға кетіп жатыр. Кесірінен көшенің жолы батпаққа айналған. Жұртшылықтың коммуналды қызметті ұсынушы Қарағанды су мекемесіне деген өкпелері қара қазандай. Ай мен күннің амандығында ауыз сусыз қалған халықтың мәселесімен Аяжан Ералықызы танысып қайтты. Это вообще-то вода, она не просто, что фонтаном оттуда бежит. Вот они говорят, потеря воды, да, потеря воды. Воды нету. А вот сколько она за неделю, сколько кубов чистой питьевой воды оттуда убежало? А 3 куба вам говорят, купите, да? Да, а я должна идти купить вот этих 3 куба воды, чтобы мне сейчас внучку помыть, приготовить, кушать. Элизавета Спиридор районная көшесінің тұрғыны немерелерме тіпті тамақ дайындап беруге де су жоқ деп ашынған әйел бұл жағдайдың жылда қайталанатынын айтады. Бірнеше жылға жалғасып келе жатқан ауыз су мәселесі әлі күнге оң шешімін таппай тұр. Кеңестік кезеңнен қалған көне құбыр желісін қанша жамағанымен жиі тесіліп, тіршілік нәрі тұрғындардың баспаналарына жетпей жатады. Не можем не помыться. Я привела внучку, она живет с нами. Менің немерем өзіммен бірге тұрады. Баланы бала бақшадан алып келген едім. Алайда су жоқ. Қалай тамақ дайындарын та білмеймін. Немерем су ішем десе де ауыз суды қайдан тауып беремін. Бұл осымен бірнеше жыл бойы шешім таппай келе жатқан мәселе. Ал құбырдан аққан тіршілік нәрі болса төңірекке жайылып, көше жолын саз балшыққа айналдырған. Кесірінен мұндағы халыққа шілде айы болса да резеңке етіп киіп жүруге тура келеді. Жеңіл көлікте бұл көшеге қатынауын қойған тұрғындар алда жалда жедел жәрдем қызметі де жетпей қалады ма деп алаңдаулы. Қазір шілде айының ортасы болса да районный көшесінің тұрғындарына көше бойымен резеңкетіктермен жүруге тура келеді. Себебі мынадай көше ортасында көлшіктер пайда болған. Бұл көлшіктер жаңбырдан аққан су емес, су құбыры бұзылып содан жиналған су. Қарағанды су мекемесінің өкілі районная көшесіндегі су құбырында апат орын алғандығын растап отыр. Соның салдарынан су қысымы төмендеген дейді Айнұр Акеева. Сол себепті де тіршілік нәрі тұрғындардың баспаналарына жетпей жатыр. Қарағанды су жауапкершілігі шектеулі серіктестігі орталық сумен қамтамасыз ету цехының бригадасы районная көшесіндегі су құбырында орын алған апатты тапты. Орын алған апат салдарынан районная көшесі мекенжайында орналасқан үйлерде су қысымы азайды. Яғни қысым азайды, судың өшірілуі орын алған жоқ. Кеше, яғни 19 шілде күні кешкілік уақытта Қарағанды су бригадасы районная көшесінде орналасқан үйлерді су басуын алдын алу мақсатында нөмір 6 үй маңында су құбыры жапқышын жапты. Құдықты тазарту бойынша жұмыстар жүргізді. Осыған байланысты районная көшесінде орналасқан 14 үй сусыз қалды. Қарағанды су мекемесі районная көшесінде орналған апатты жақын арада жоямыз деп сендірді. Сондай-ақ мұндағы тозығы жеткен құбыр желісі де жаңартылатын болады. Биылғы жазда аталмыш көшедегі 600 метр су құбыры ауыстырылады деп жоспарланған көрінеді. Аяжан Ералықызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жоспар орындаймын деп бір-бірімен жарысқан қарағандылық автобус жүргізушілері ақыры төбелесіп тынды. Қос жүргізушінің жаға жыртысқанын жолаушылардың бірі бейнежазбаға түсіріп алған. Шу шыққан автопарк басшылығы қызметтік этиканы бұзған екі азаматпен бірге оларды арашаламаған кондукторларды да жұмыстан босатты.
Қарағандының қақ ортасында тапатал түсте жаға ұстасқан бұл қоғамдық автобус жүргізушілері қос азамат қоғамдық көліктің жолаушыларға лық толы болғанына қарамай жоспар қуып жарысып келген. Аялдамаға бір уақытта жеткен автобус жүргізушілері соңында жолаушыларға таласып төбелесіп қалған. Кикілжің жайлы түн жарымда білген автопарк басшысы жүргізушінің екеуінде жұмыстан шығарғанын айтады. Екі жүргізушінің бірі жұмысқа бір күн бұрын келген еді, ал өзге азамат бізде 2015 жылдан бастап қызмет етеді. Бірақ бұған дейін екінші жұмысшы қатысты шағым болған емес, дегенмен оларды құқық бұзғандар үшін жұмыстан босаттық. Ал жүргізушілер арасында болатын жаға жыртыс автопарк өкілдері үшін қалыпты жағдайға айналған іспетті. Өйткені мұндай төбелестер ресми тіркелмесе де жиі болып тұратынын басшының өзі мойындады. Сөзінше жыл басынан бері жолаушы тасымалдаушы мекемесінде үш оқиға болып, төрт жүргізуші жұмыстан қуылған. Ал дөрекі кондукторлар мен жүргізушілерден әбден қажыған халық автобуспен жүруге қалғандарын айтады. Телефонмен сөйлескенде 13-те жоқ ондай. Олар видават емес қой. План. Үкімет планға басқа план сұрайды, содан олар жарысады. Знаете, в некоторых автобусах проявляется хамство, а в некоторых прям культура. Дегенмен төбелескіштер заң алдында жауап бермей айыппұлды төлемейді, өйткені полиция бөліміне жүгінбеген екен. Есесіне автопарк директоры төбелесті тоқтатпаған кондукторларды да жұмыстан шығарыпты. Мирамгүл Салқымбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қаражал қаласындағы жедел жәрдем көлігі науқастарды емес темір-терсек таситын болған. Жергілікті аурухана жұмысшыларының қызметтік көлікке ауыр жүктің артып жатқаны бейне жазбаға түсіп қалған. Қаражал қаласы тұрғындарының бірі көлікті мемлекеттік нөміріне дейін видеоға түсіріп алған. Ғаламтор қолданушылары жергілікті шенеуніктер мен аурухана қызметкерлерін қатаң сынады. Ал облыстық денсаулық сақтау басқармасы жедел жәрдем көлігі мен темір құбырлардың тасығанын растады. Сөздерінше, Қаражал қаласындағы ауруханасында жылу жүйесін қалыпқа келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Алып құбырларды басқа көлік табылмаған соң жедел жәрдемге ортуға мәжбүр екен. Жөндеу кешкі сағат 6-та басталғаннан кейін медициналық мекеменің жұмысына кедергі келтірмейді, дейді. Қарағанды облысындағы бос тұрған жерлердің бәрі пайдаға асырылатын болады. Ол үшін қазірдің өзінде осы жер аумақтарының картасы дайындалып жатыр. Кәсіпкерлік мәселелер жөніндегі комиссияның кезекті отырысында дәл осы мәселе кеңінен талқыланды. Сондай-ақ жиын барысында аймағымызда кәсіпкерлік саласының бірқатар өзекті сұрақтары қарастырылып, тиісті шешімдер шығарылды. Кәсіпкерлік мәселелер жөніндегі комиссияның отырысында алғаш болып қаралған сұрақ бос қалған жер телімдері жайында болды. Аймағымыздағы осындай жер телімдерін кәсібилеріне беріп пайдаға асыру мәселелері жыл соңына дейін толық шешілмек. Қазірдің өзінде елімізге танымал ТУГИС қосымшасына бос тұрған жер телімдерін енгізу басталып кеткен. Қазір бос қалған жерлерді пайдалануға беру бойынша арнайы жоспар бойынша әрекет етіп жатырмыз. Ол үшін біз интернет желілеріндегі 2GIS қосымшасына кәсіпкерлер палатасымен бірлесе отырып, бос жер телімдерін енгізіп жатырмыз. Бүгінгі күні қосымшаға 110 гектар жер телімі енгізілді. Бос жерлер туралы ақпарат беру жағынан Балқаш, Саран, Теміртау, Қарағанды, Приозерск, Бұқаржау, Шет, Ақтоғай, Қарқаралы аудандары белсенділік танытып отыр. Қалған аудан қалалар бұл ақпараттарды бермеген. Енді оларға келесі отырысқа дейін уақыт бердік. Жиын барысында сөз алған қала әкімі Нұрлан Әубәкіров те қала аумағындағы барлық жел телімдері толық тексерістен өткізіліп, бос тұрғандарын аукцион арқылы нақты бизнес өкілдеріне сату керектігін айтады. Бос тұрған жер телімдерін игеру жұмыстары Қарағанды қаласында қарқынды жүріп жатыр. Жер телімдерін пайдалануға беру жағынан бізде мәселе жоқ. Ағымдағы жылдың 31 шілдесінде біз Қарағанды қаласы бойынша 19 жер телімін аукционға шығарамыз. Сатып алушылар қазірдің өзінде қызығушылық танытып отыр. Отырыста қаралған тағы бір сұрақ қала ішілік жолаушы тасымалдауға қатысты бір қатар мәселелер болды. Аталмыш сұрақ бойынша баяндама жасаған автокөлік кәсіпорындары қауымдастығының директоры Айниддин Боралкин Қарағандыдағы жолаушы тасымалының ақсап тұрғандығын айтады. Тәжірибесіз жүргізушілер, сапасыз қызмет көрсету, жоспарды орындау үшін жарысқан автобустар сияқты бір қатар маңызды сұрақтарды көтерген қауымдастық директоры облыс әкіміне осы салаға қатысты нақты ұсыныстарын да айтты.
біздің ойымызша атқарушы органдар мен тасымалдаушылар бірге жұмыс жасау керек. Бізде ол жоқ. Жолаушы тасымалдау саласында қордаланған мәселе жетерлік. Ең алдымен заңсыз жолаушы тасымалына бөгет болуымыз керек. Содан кейін тасымалдаушы компаниялар жолаушы тасымалдау саласына жаңартылған жүйе енгізу керек. Көшеде жарысатын автобустарыңыз тағы бар. Біз үшін ең бірінші адам қауіпсіздігі бірінші орында болуы тиіс. Сондықтан кәсіпкерлерге білікті мамандар жұмысқа тартуды ұсынамын. Отырыста қаралған соңғы сұрақ Теміртау электрометаллургия комбинатына қарасты бірқатар нысандардың жеке кәсіпкерлерге берілуі. Қарағанды облысында ірі өндіріс ошақтарының бірі саналатын электрометаллургия комбинатында технологиялық дұрыске қатыспайтын 5 үлкен нысан қалған. Әкімшілік өндірістік тағы да басқа қоймалардан тұратын бұл батыс аумақтың комбинат директоры кәсіпкерлерге беруді ұсынып отыр. Теміртау электрометаллургия комбинаты химия металлургия заводының маңызды өндіріс аумағы болып саналады. Бүгінде бізге қарасты, яғни комбинаттың батыс аумағында 5 ірі ғимарат бос қалып отыр. Сол орындарды кәсіпкерлерге пайдалануға беру керек деп санаймын. Бұл нысандарға керекті деген инфрақұрылымның бәрі тартылған, ғимараттардың жағдай жақсы, тек өндірісті бастау қажет. Өз кезегінде дайын нысан басқа да қаржы шығындарын талап етпейді. Жиында барлық баяндамаларды мұқият тыңдап шыққан аймақ басшысы Ерлан Қошанов барлық қаралған сұрақтар мен ұсыныстар бойынша келесі отырысқа дейін оң нәтиже шығаруды тапсырды. Бүгінгі отырыста қаралған барлық сұрақтар мен мәселелерді уақытылы шешіп отыруымыз қажет. Жаңа айтылған бос жер телімдерін жариялау мәселесін бір жақты қылыңыздар. Отырыста көтерілген мәселелер келесі кездесуге дейін шешілуі тиіс. Сондай аймақ басшы жиын соңында алдағы отырыстар барысында нақты кәсіпкерлікке қатысты мәселелерді қарастыру керектігін айтты. Атап айтқанда бизнеске кедергі болатын нақты бөгеттер мен заңсыз тексеріс шараларын тоқтату тұрғысында атқарылар шаралардың көп екендігін айтты. Жанайдар Майкин, Жаслан Мақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Ал бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының төрайымы Қарағандыға келіп облыс әкімімен кездесті. Кездесу барысында анықталғандай, аймағымызда 1 миллион 400 мыңдай адам тұрады. Орталық өңірде шілде айынан бергі есеп бойынша 817 мыңнан астам шот ашылып, 570 кәсіпорын мен ойым өз жұмыскерлері үшін міндетті зейнетақы жарналарын төлеген. Зейнетақы қоры мен облыс әкімдігі өзара ынтымақтастық аясында меморандумға қол қойды. Аймағымызда бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының 18 бөлімшесі бар. 2017 жылғы шілде айындағы есеп бойынша зейнетақы қорына жиналған қаржы 642 миллиард теңгені құраған. Облыстағы 1,5 миллион адамның жартысына жуығы еңбекке қабілетті жаста. Қарағанды өңірінде кәсіпорындар көп болғандықтан халықтың зейнетақыны төлеу деңгейі республикалық мөлшерден 1% жоғары, ал міндетті кәсіптік жарнаның деңгейі 20% құрайды. Облыс әкімі Ерлан Қошанов зейнетақы қорының басшысымен кездесіп, бірлесе жұмыс атқаруға меморандумға қол қойды. Кездесуіміздің басты мақсаты Қарағанды облысының әкімдігі мен бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры арасындағы әріптестік меморандумға қол қою. Өзара қарым-қатынас өте қарқынды дамуда, біз сол үрдісті ары қарай жалғастыруымыз қажет. Келісімге сәйкес алдағы уақытта өңір халқының қаржылық сауаттылығын арттыру, ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізу және аймағымыздағы филиалдардың техникалық базасын нығайту мәселелері қарастырылды. Қазақстанда зейнетақы жинақтау қорының құрылғанына 20 жылдай уақыт өткен. Дегенмен еңбек адамдары мен жұмыс берушілер зейнетақы қорына шот ашып қойғанымен жарна төлеу жағы кемшін. Әрине, оның да түрлі себебі бар. Сондықтан бұрынғы кеткен кемшіліктердің алдын алу шаралары да атқарылмақ. Қарағанды облысында ашылған есеп шоттардың тек қана 62,7% ғана жыл сайын тұрақты түрде жарна түсіп отыр. Демек, бұл дегеніміз барлық халықтың әлі де толық өз жалақыларынан төлемдерін әлі толық жасамай отырғандары, сондықтан потенциал әлі жоғары, даму потенциалы Қарағанды облысының. Осы ретте біз жаңа түсініктіру жұмыстарын күшейтсек, бұл жағдай жақсарады деп үміттенеміз. Келешекте зейнетақы қорына түскен және жұмсалатын қаржының ашықтығын қалыптастыру қажет. Сондай ақ тиісті қаражатты белгілі орындарға жұмсауға әрі пайдалы кіріс көздеріне салуда халықтың пікірі ескерілу міндетті. Сонда халық ақшада салат, зейнетақы қорына қаржыда жиналат дейді жиынға қатысушылар. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы.
Алағында жылдың бірінші шілдесінен бастап, елімізде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі іске қосылды. Сол себепті де аймағымыздың барлық ауруханалары мен клиникалары тұрғындарды жаңа жүйенің жұмысымен таныстыру шараларын жалғастыруда. Бұл жолы салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы мамандары қаламыздағы перзентханаларды аралап, жас аналарға сақтандырудың тиімділігі мен маңыздылығын түсіндірді. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіндегі дәрежеңізді анықтау маңызды. Жаңа жүйеге қандай санат бойынша тіркелгеніңізді және сіз үшін ай сайынғы жарнаны кім төлейтінін біліп алған жөн. Себебі жаңа жылдан бастап денсаулық сақтау саласы қызметті жаңа ереже бойынша көрсете бастайды. Сол себепті де бүгінде облысымызда ақпараттық насихаттық жұмысы күшейтілді. Медициналық мекемелерде еңбек ұжымдарында түсіндіру шаралары жүргізіліп жатыр. Ежедневно мы раздаем информационные блоки. Күн сайын ауруханамызда емделіп жүрген емделушілерге міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруды енгізу бойынша ақпараттық үнпарақтар таратамыз. Емханаға келушілердің сұрақтарына жауап беріп, сақтандыру жүйесінің негізгі қағидаттарын түсіндіреміз. 2018 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі бойынша жұмыстар жүргізіледі. Алғашқы медициналық санитарлық көмек ұйымдары азамат жеке өтініш жасаған жағдайда ғана тіркеуді іске асырады. Әрбір отбасы мүшелерінің жеке басын куәландыратын құжаттарын ұсынумен еркін үлгідегі өтініші негізінде отбасы мүшелерінің ішіндегі біреуінің жазбаша келісімі болған жағдайда отбасы мүшелерін тіркеуге болады. Азаматтың дәрігер мен емхананы еркін таңдау кезінде емханаға тіркелуі жылына бір-ақ рет іске асырылады. Жаңа жүйенің артықшылығымен танысқан қарағандылықтар бұл шара еліміздегі медицина қызметінің сапасын арттырарына сенім білдіруде. Бізге міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінің негізгі қағидаттарын түсіндірді. Тегін медициналық көмекті кімдер алады және сақтандыру пакеттеріне не жатады сол жайында толыққанды ақпарат алдық. Мемлекет тарапынан тұрғындарға осындай тегін медициналық көмек көрсетілетініне қуаныштымын. Науқанның басты мақсаты сіздің қандай емханада медициналық көмек алатыныңызды анықтау. Өйткені азамат бір қалада немесе ауданда тұрып басқа мекенжайда тіркелуі мүмкін. Мұндай жағдайларда қызмет алу кезінде мәселе туындайды. Қарағанды облысындағы алғашқы медициналық санитарлық көмек ұйымдарының саны 44, оның ішінде 35 қалалық, 9 ауылдық, сондай-ақ 15 жекеменшік. Айдана Несіпбай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалығыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.